Ішкі істер министрлігінің мамандары күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Құқықтық тәртіпті сақтау үшін 15 мың авариялық құтқару жұмыстарына 5500 полиция және Ұлттық ұлан сарбаздары жұмылдырылған. Сонымен бірге тәртіп сақшылары 39 ауданның елді мекендерін күзетіп тұр. Оның ішінде 1200-ден астам тұрғын үй мен басқа да нысандар бар. Ішкі істер министрлігінің ресми өкілі Шыңғыс Әлекешевтің айтуынша, тонау, ұрлау фактілері тіркелмеген. Азаматтардың қауіпсіздігі үшін 87 уақытша орналастыру пункті ұйымдастырылды. Сондай-ақ мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша жалған ақпарат тарату мақсатында мониторинг жүргізіліп жатыр. Министрлік өкілі ол үшін қылмыстық жауапкершілікке тарту жазасы бар екенін ескертті. Бұдан бөлек жағдай нашарласа, министрліктің резерві дайын дейді. Республикалық маңызы бар жолдардың 17 учаскесінде қозғалыс шектелді. Су басқан аймақтардан полицияның сүйемелдеуімен арнайы колонамен 3,5 мыңнан астам автокөлік шығарылды. Сондай-ақ полиция стратегиялық объектілерді қорғауды қамтамасыз етуде. Атап айтқанда 70 ауыз су мен жабдықтау объектілері және 91 су шаруашылығын тәулік бойы қорғау қамтамасыз етілуде. Су тасқыны болып жатқан аймақтарда төтенше жағдай басталғалы бері еріктілер жұмыс істеп жатыр. Қазір барлық өңірде волонтерлік штаб құрылған, онда 20 мыңнан аса адам тартылған. Бірыңғай байланыс орталығы да құрылды. Сондай-ақ зардап шеккен адамдарға көмек көрсету мақсатында волонтерлерді бөлу және үйлестіру үшін аймақтың штаб жұмыс істеп тұр, деді Азаматтық қоғам істері комитетінің төрағасы Гүлбара Султанова. Волонтерлер су басқан аумақтардан азаматтарды эвакуациялау жұмыстарын жүргізіп, зардап шеккен азаматтарға алғашқы көмек көрсетіп, азық түлік пен қажетті заттарды жеткізуге, сондай-ақ гуманитарлық көмек жинау жұмыстарына қатысуда. Сонымен қатар, әр өңірде медиа волонтерлер жұмыс істейді. Өңірдегі су тасқыны жағдай туралы халықты хабардар етеді. Еліміздің 13 өңірінде гуманитарлық көмек жинау пункттері ашылды. Гуманитарлық көмек жинау алгоритмдерін түсіндіру үшін жедел топ құрылды.